Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қазақ тілі сабағы 4-ші сынып. Бөлім. Отбасы мүшелерінің мамандықтары. Тақырыбы. Қос сөздер. Оқу мақсаты. Мәтін мазмұны бойынша шешім табуға бағытталған сұрақтар құрастыру. Және жауап беру. Қос сөздерді тауып, құрамындағы өзгерістерді дәлелдеу. Күрделі сөздердің қайталануы, қосарлануы арқылы жасалған сөздерді қос сөздер дейміз. Қос сөздерді жазғанда арасына дефис қойылып жазылады. Мысалы, мая-мая, әке-шеше, көре-көре, құрал-сайман. Балалар, сабағымызды бастамас бұрын, мамандықты тап ойнын ойнайық. Ойынның шарты берілген әріптен басталатын мамандық иелерін табу. Жарайсыңдар балалар, дұрыс айтасыздар. Енді сіздер айтқан мамандық иелерін бірге оқиық. Тамаша балалар, ал енді келесі слайдқа қарайық. Қандай мамандық иелерін көріп тұрсыздар? Балалар, осы мамандық иелерінің қайсысы сіздердің отбасыларыңызда бар? Жарайсыңдар балалар, мамандықтың жаманы болмайды. Барлық мамандық біздің қоғамға керек. Қырғыншы тапсырма. Мәтінді мұқияттың да. Әке шешем қойшы болды. Айдалада ақ бос үй. Айналаның бәрі бұйра-бұйра құм. Сексеуіл жусанды дала. Бір отар малды шиен құдықтан суарады. Бір отарда мыңға жуық қой бар. Құдықтың басындағы айнымалы ағаш шығыр арқылы түйеге арқан байлап қауға тартамын. Бір қауғаға 30 литрде су сияды. Әкем қауғаға суды ағаш науаға құйып тұрады. Мың қойды суару үшін қанша рет қауға тарту керек? Әр қой кемінде 1 литрге жуық су ішеді. Қанша қауға тартқанымды санап отырамын. 100-ге дейінгі санды қауға тартып жүріп үйрендім. Міне балалар, мәтінді мұқият тыңдадыңыздар. Енді осы мәтін бойынша тапсырма орындаймыз. Бірінші тапсырма. Мәтін мазмұны бойынша шешім табуға бағытталған сұрақтар құрастыр. Сұрақ құрастыруда қалай ойлайсың? Сенің ойыңша? Неліктен? Не себепті сұрақтар мен тіркестерді пайдалан? Жарайсыңдар балалар, дұрыс жауап бердіңіздер деп ойлаймын. Екінші тапсырмаға назар аударыңыздар. Әңгімеде бала санауды қалай үйренді? Оның әке-шешесі кім? Тамаша балалар, енді жауабымызды тексеріп көрейік. Бала санауды қауға тартып жүріп үйренді. Баланың әке-шешесі қойшы. Сіздердің жауаптарыңыз дұрыс болды деп ойлаймын.
Шыншы тапсырма. Мәтіннен күрделі сөздері бар сөйлемдерді көшіріп жаз. Енді осы жазған сөйлемдеріңізді тексеріп көрейік. Балалар, бұл сөйлемде күрделі сөздер қалай жасалып тұр? Дұрыс айтасыздар, балалар. Күрделі сөздер қосарлану, қайталану арқылы жасалып тұр. Келесі тапсырма, 41-ші тапсырма. Өлеңді оқы, күрделі сөздерді тап. Қора-қора қой жатыр, қарын-қарын май жатыр, ауыл-ауыл ел жатыр, түйе-түйе жүн жатыр. Балалар, осы өлең жолдарынан күрделі сөздерді табайық. Күрделі сөздер қалай жасалып тұрған айтып, мағынасын түсіндіріп көріңіздер. Тамаша, балалар, енді сіздер айтқан жауапты тексерейік. Жарайсыңдар, балалар. 43-ші тапсырма. Берілген қос сөздердің суреттегі қай мамандық иесіне қатысты екенін тап. Жарайсыңдар, балалар, енді жауабымызды тексерейік. Қырық бесінші тапсырма. Қарамен жазылған сөздерді қос сөздерге айналдырып, сөйлемдерді көшіріп жаз. Тамаша, балалар. Тапсырманың жауабын бірге тексерейік. Балалар қардан аққала жасап ойнап жүр. Үсті бастары қар-қар. Биік-биік таулар алыстан көз тартады. Айгүлдің шашы желмен желп-желп етті. Жанат бұған қуана-қуана келісті. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, сіздерге бүгінгі тапсырма ұнады ма? Бүгінгі сабағымыз қызықты болды ма? Олай болса, балалар, оқу тапсырмасы. 120-ші бет, 44-ші тапсырма. Балалар, осымен қазақ тілі сабағы аяқталды.